Ақтауда самбодан алыптар шыққан бөкеннен атты 23 жасқа дейінгі спортшылар арасында Қазақстан Республикасының чемпионат өтті. Спорттық және жауынгерлік самбодан өткен бәсекеге 17 облыс пен 3 қаладан 500-ден астам спортшы келді. Олардың 25-і жергілікті жастар. Самбошылар 7 салмақ дәрежесі бойынша кім мықтыны анықтады. Жасөспірім спортшыларымыз жақында өткен Кубок Ақтаудың өзінде 300-ге жуық спортшы қатысты. Ол деген сөзіміз жылдан жыл осы самбо спорты қарқынды дамып, спортқа жасөспірім спортшылар көп келіп жатыр. Одан бөлек нәтиже жағынан келетін болсақ, кешегі әлемдік жарыстарда жүлдегер болып жатыр, жеңімпаз болып жатыр. Азия чемпионатында да масқара нәтижелер көрсетіп жатыр. Осының бәрі осындай істелген жұмыстардың арқасы деп білем. Енді мынау көрініп отқан осы жарыста да мықты нәтиже көрсетеді деген жоспардамыз. Ендігі бүгінгі күресіп жатқан жарыстың өзінде 3-1 палуанымыз финалға шықты. Осында жұмыстардың бәрі дұрыс бағытта жасалып жатқанын білесіздер. Жарысқа әр өңір өздерінің бірінші номерлі спортшыларын ала келген. Өйткені жарыс қорытындысында ерекше өнерімен көзге түскендері ел құрама командасын толықтырады. Сондықтан балуандар боз кілемде аянып қалмады. Ақтаудағы бәсекеге чемпион болсам деп келгендердің бірі шымкенттік Ерсұлтан Әбиболла. 58 келіде өнер көрсеткен балуан жарыс барысында 4 белдесу өткізіп, үшеуінен басым түсіп, қола жүлдеге қол жеткізді. 58 келіде бүгін осы Қазақстан чемпионатында бағымысынан қола жүлдеге қол жеткіздім. Өзім қателігімнен жартылай финалда ұтылған болатын. Сол қателіктерін орнын жуып, үшінші орында. Жамбасы әлсімен екі болды. Екі рет жамбасы әлсімен екі екі болды. Ол сөзім мен ұстап жатып әлсімен көп болады. Жүрген кезде тағы да екі. Жарыс жеңімпаздарына Қазақстан Республикасының спорт шебері, ал жүлдегер спортшыларға спорт шеберіне үміткер атағымен арнайы әзірленген медальдер тапсырылды.